Алып шахарымыздың мұражайларының бірінде кенеттен күйсандықтың өні шығып, бізге беймәлім түсірілім тобы дамылсыз еңбектеніп жатқанын байқадық. Долбарға салынбас үшін есіктің арғы жағына бас сұғып, мән-жайды анықтауға тырыстық. Сөйтсек, Ерлан Орынбасаров қоржындағы туындыларының біріне бейнебаян түсіріп жатыр екен. Жалқаулықты артқа тастап, кішкене жұмыс жасап жатырмыз. Дұрыс, ереке. Жалқаулық, жалғанның жамантарлығы деген нақылды бек ұстанғандайсыз. Себебі әр еңбек өз жемісін әкелері сөзсіз. Сонымен бейнебаян түсіріліп жатқан әнге толығырақ тоқталсақ. Әннің аты «Ойлама, ойламайды» деп аталады. Шалқар Естен деген жігіттің сөзіне жазылған. Павел Лидің аранжировкасы. Ерлан Орынбасаровтың әні. Біздің шығармашылық топ түсірілімнің алғашқы күніне дөп түсіпті. Таң әлетінен түсіріліп жатқан бейнебаян романтикаға толы болады деп күтілуде. Бүгін бірінші күн түсірілімнің. Бұдан басқа әлі бізде 4 объект қарастырылуда, яғни әлі аэропорт бар. Кинотеатр деген сияқты, қала деген сияқты. Жан жақты қамтуға тырысқан бейнебаянның режиссері Қайрат Темірғали есімді жігіт. Барша жұм режиссер мырзаның айтқанынан шықпай, әр бұйрығын қалт еткізбей орындауда. Режиссердің көзқарасы, өзінің образы, соны айтқаннан шыға алмай жатырмыз бағаналы бері. Сол қалай айтады, сол болады. Сейчас мы пишем просто трек, а сюжет у нас будет, в принципе, классика, романтика, но мы хотим его максимально красиво подать. Поэтому мы ждём ещё погоду. Надеемся, февраль нас порадует красивой зимой. Айта кететін бір жайт, Ерланның соңғы клипі бір жыл бұрын дәл осы уақытта түсірілген екен. Орынбасаров мырзаның айтуынша, бұл мезгіл бейнебаян түсіруге қолайлы кезең. Өйткені бұл кезде біздің кішкене жұмысымыз тоқтайды. Яғни жаңа жылдан кейінгі корпоративтік кештердің бәрі біткеннен кейін сәл концерттер саябырлаған кезде осы уақытта, яғни қаңтар ақпан айында кішкене қол босаған кезде бейнебаян түсіруге өте қолайлы уақыт. Түсірілім барысында әнші жігіттің әнді бар сезіммен шыны класмен орындап жатқанын байқадық. Бұл сонда ерекеңнің актерлық шеберлігі ме, әлде әнді біреуге арнады ма екен? Жауабын өз аузынан естейік. Ән өзімнің әнім болғандықтан, яғни ол міндетті түрде біреуге арналған болған шығар. Өзімнің әнім, яғни жүректен шыққан нәрсені орындаған кезде де жүрекпен айтамыз. Арнаған болар дейсіз бе? Сонымен шын жүректен шыққан махаббат жайлы ән қай арудың жүрегіне бағытталған екен. Құпияда қалсын, кейін бейнебаян шыққаннан кейін оны мүмкін біле жатасыздар, сол кезде айтамыз. Жарайды, сауалымыздың жауабы бейнебаянның тұсауы кесілген күні белгілі болады. Ерлан мырза, барша халық берген уәдеңіздің куәгері атанды, ал уәде Құдайдың сөзі екенін ұмытпағайсыз.